Баршаңызға сәлем. Бүгін сіздермен өте дәмді әрі жұмсақ, үлпілдек болып шығатын қаймақты бәліштің рецептімен бөлісетін боламын. Бұл рецептті қолданып келе жатқаныма 4-5 жылдан асты. Міндетті түрде осы рецептпен жасап көріңіздер. Барлық керек ингредиентті описанияға қалдырып кетемін. Ең бірінші қамырын дайындаймыз. Ол үшін бізге жұмыртқа, қантымыз керек болады. Екеуін жақсылап араластырып алатын боламыз. Кейіннен артынан сары майымызды қосамыз. Ұнымызға қопсытқыш саламыз. Менде 2 қасық қостым. Осылай міндетті түрде араластырып аламыз, және де електен өткізілген ұн болу керек. Осылай біртіндеп сала отыра қыздар өте жұмсақ болып шығатын қамыр илеп алатын боламыз. Мен сары майды қыздар қазіргі қолданып жүрген пампушкамен немесе три желанияның майын қолдансаңыздар болады. Мен пампушка қолдандым. Барлығын бірден салуға болмайды. Сол кезде салсаңыздар қамырларыңыз қатты болып шығады және біркелкі масса шықпай қалуы мүмкін. Сол себепті осылай видеода асықпай көрсетіп жатырмын. Илеп болған соң холодильникке 30 минутқа тындырып қойсаңыздар болады. Бірақ ол міндетті емес. Көрдіңіздер ме, қамырларыңыз қолға жабыспайды, өте жұмсақ болып шығады. Мен сразу формама салдым. Формамның диаметрі 24 см қыздар. Осылай өте биік қып алдым. Осылай әдемілеп формасын қолдарыңызбен келтіріп алатын боласыздар. Кейін салмасын дайындаймыз. Жұмыртқа, қантымызды саламыз. Мен қант аз қостым, себебі қаймақтың өзі бір ерекше дәм беретін болғандықтан. Егер қантты жақсы көрсеңіздер, көп салсаңыздар болады. Және де 20% осындай қаймақ салдым. 400 грамм, бұл жерде мен барлығын салдым, себебі мен пирогымның биік болғанын қалаймын. Сіздер 300 грамм, 200 грамм салсаңыздар да болады. Жақсылап араластырып аламыз осылай. Және де үстіне 2 қасық ұн қоссаңыздар болады. Барлығын араластырып салып, қызып тұрған духовкада, қыздар міндетті түрде қызып тұрған дұрыс, 180 градуста 30-35 минутқа пісіріп алатын боламыз. Мен бетіне шоколад қостым. Осылай сіздер қоспасаңыздар да болады, жидек қоссаңыздар да болады. Барлық өз қалауларыңызша. Духовкаларыңыз міндетті түрде қызып тұрған дұрыс, себебі жақсы көтеріледі. Және де духовканың бетін қайта-қайта аша бермейміз. Осылай өте әдемі әрі биік болып шығады. Піскеннен кейін қақпағын ашып духовканың 10-15 минутқа қоямыз. Сол кезде беті сәл басылатын болады. Міндетті түрде осы рецептпен жасап көріңіздер. Сіздерге ұнайтынына сенімдімін. Ұнап жатса лайк, комментария жазып кетіңіздер. Және де мен инстаграм парақшама міндетті түрде кіріп келіп кетіңіздер. Көп рахмет.